Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін біз 6-шы сынып курсының соңғы сабағын өтеміз. Бүгін біздің соңғы сабағымыз сан сипаттама тақырыбының 12-ші бөлімі. Так, екі бағанға бөлеміз: А қатары және Б қатарына. Birinci hesabımızın belgemi tanış buldunuzlar. Nömer birinci hesab. Tak. A katarında 300 kvadrat 300 kvadrat decimetr decimetr bolatın audan. Bolatın audan. Al V katarında 102 100'den 2 ar bolatın audan. Bolatın audan. Bizde degen A qatarında jene V qatarında iki jağında da audan berilgen, bırak bizler degen audanın ölçem birliklerini ikeuine birdey qılumuz kerek. Mına jaqta 300 kvadrat desimetr dep aytılğan, onu biz bulay yazamız. 300 desimetr kvadrat dep olsay. Jene mına jaqta bizde 100'den 2 ar деп берілген. Енді бізде деген бірінші мына ar дегенді бірінші метр квадрат қайналдыр қояйық. Бізде 1 арда 100 метр квадрат бар. Мен оны қазір деген мына 100'ден 2-ні 100'ден 2-ні так метр квадрат қайналдыратын болсам, мен оны деген 100-ге көбейтемін. Так, 100 пен 100 қысқара, сонда бізде 2 метр квадрат шығады. Біздер не істедік? Біздер мына 100'ден 2 арды метр квадратқа айналдыру үшін оны 100-ге көбейттік. Себебі бізде 1 арда 100 метр квадрат бар. 1 арда 100 метр квадрат бар. Ал енді осы 2 метр квадратты біз 2 метр квадратты енді дециметр квадратқа айналдыруымыз керек. Так, қараңыздар, бізде деген 1 метрде 1 метрде 10 дециметр бар. 1 метрде 10 дециметр бар. Ал егер мен оны квадраттайтын болсам, 1 метрде квадраттайтын болсам, ол 1 метр квадрат болады. Ал 10 дециметрді квадраттайтын болсақ, бізде 100 дециметр квадрат шығады. 100 дециметр квадрат. Сонда біздің 1 метр квадратымыз 100 дециметр квадратқа тең екен, иә? Так, сонда деген, енді қараңыздар. 1 метр квадратта 100 дециметр квадрат болатын болса, 2 метр квадратта 200 дециметр квадрат болады. Так, сонда деген біздер А қатарына тиіспейміз. А қатары өзімен өзі тұрады. Ал Б қатарында біздер мына 100'ден 2 арды біріншіден метр квадрат айналдырдық, одан кейін барып дециметр квадрат айналдырдық. Біз бұл жерде білуіміз керек ережелер. Ол 1 арда 100 метр квадрат бар екен білуіміз керек. Және 1 метрде 10 дециметр бар, ал 1 метр квадратта 100 дециметр квадрат бар. Осы ережелерді білетін болсақ, біз бұны шығара аламыз. 100'ден 2 арды метр квадратқа айналдыру үшін оны 100'ге көбейттік міне ереже бойынша. 100 бен 100 қысқарды, бізде 2 шықты, 2 метр квадрат. Одан кейін енді 2 метр квадратты дециметр квадратқа айналдыру үшін оны тағы да 100'ге көбейттік. Сонда ол бізде 200 дециметр квадрат шықты. А қатарында 300 дециметр квадрат, Б қатарында 200 дециметр квадрат. Қай жағы үлкен? Әрине бізде А қатары үлкен, сонда А жауабын таңдаймыз. Так, номер 1-ші деп аяқталды. Егер мысалы жаңағыдай мына квадраттардың ережесін ұмытып қалған болсаңыз, оны сіз таба аласыз. Мысалы деген жаңағыдай 1 метр квадратта мысалы қанша миллиметр квадрат бар деп сұрауы мүмкін, немесе қанша сантиметр квадрат деген сұрауы мүмкін да мысалы, немесе кубқа байланысты. Мен оны сіздерге 3-ші класс 4-ші класс үйреткен болатын, тағы да бір қайталап жіберейін. Так, мысалы деген 1 метр квадратта қанша сантиметр квадрат бар деген сұрақ туындайды да мысалы. Біз былай жасаймыз. Ең бастысы біз қарапайым ережесін білуіміз керек. 1 метрде қанша сантиметр бар? Бізде 1 метрде 100 сантиметр бар. Жаңағыдай 1 метрде 100 сантиметр бар, 1 сантиметрде 10 миллиметр бар, 1 метрде 10 дециметр бар деген сондай қарапайым ережелерді білетін болсақ, біздер осындай квадратын, кубын сұрайтын болса, еш қиындықсыз таба аламыз. Жаңағыдай мысалы 1 метрде 100 сантиметр бар екенін білетін болсақ,
оны квадраттайтын болсақ, 1-дің квадраты 1 метр квадрат, 100-дің квадраты 10.000 болады. 10.000 сантиметр квадрат дегендей. Ал егер оны біз мысалы кубтайтын болсақ, оны тағы да көбейтеміз мысалы. Так, 1 метр куб сұрайтын болса, оны деген мынаны 10.000-ды тағы да 100-ге көбейтеміз, ол бізде 1 миллион сантиметр куб болады. Сондықтан да мысалы квадратқа байланысты, кубқа байланысты сұрақ туындаса, оны деген жалпы олардың жаттап қажет жоқ, тек қана өзімізге керегін кез келген уақыт таба аламыз. Қарапайым ережелерін білсек болды. Жаңағыдай 1 метрде қанша сантиметр бар, 1 дециметрде қанша сантиметр бар, 1 сантиметрде қанша миллиметр бар деген сияқты ережелерді білсек болғаны. Так, номер 2-ші есеп. Так, номер 2. Есеп былай дейді. А қатары ең кіші 2 таңбалы 2 таңбалы жай санмен 20 санының қосындысы. 20 санының қосындысы. Б қатарында 3-тің 3 дәрежесі қосылған П өрнегінің мәні. Егер сіз деген мына есепті осылай көрген кезде, егер байқайтын болсаңыз, бұл сұраққа бірден жауап беруге болады. Қандай жауап беруге білеміз. Ал енді мен бірақ оны асықпай жіберіп көрсетейін. Міне, ең кіші 2 таңбалы жай сан дейді. Так, 2 таңбалы болу керек дейді. 2 таңбалы болу керек. Және ол деген ең кішісі болу керек. Ең кішісі қандай ол бізде? 10 қоя. Одан кейін мысалы 11, 12 деп жалпы өсе береді, 13 деп арға кете береді. Так, енді кішілері осы. Так, соның ішінде енді жай саны қайсы? Жай сан. Жай сан деген ол өзіне бөлінеді, сосын 1-ге бөлінеді. Мысалы, ол тек қана 11-ді алуға болады. 11-ді алуға болады. Себебі мен 10-ды алмаймын. 10 деген ол жай сан емес, ол құрама сан. Себебі 10 деген ол 1-ге бөлінеді, 2-ге бөлінеді, 5-ке бөлінеді, 10-ға бөлінеді. Оның бөлгіштері көп. Ал 11-ді алатын болса, ол тек қана 1-ге бөлінеді, сосын 11-ге бөлінеді. Сондықтан тек қана 11-ді аламыз. Мінекей, жалпы ең кішісі осы, 2 таңбалы сан, жай сан ба, иә, дұрыс. Және 20 санның қосындысы дейді. Жаңағыдай 11 мен 20-ның қосындысы деген сияқты ғой. Соны сұрап тұр ол. Оны 11 мен 20-ны қосатын болсақ, бізде 31 шығады. 31. Сонда деген бізде А қатарында жауап 31 деген сан. Так, ал В қатарын қарайтын болсақ, бізде айтады 3-тің 3 дәрежесі қосылған П дейді. 3-тің 3 дәрежесі деген ол бізде 3 үшін 9, сосын 9 үшін 27, 27 қосылған пиді сұрап тұр. Өрнегінің мәні қанша дейді. Енді біз деген П-ның орнына қандай санды қоятынымызды білмейміз. Сондықтан да біз бұған В қатарына не шығатынын білмейміз. Сондықтан да біздің жауабымыз берілген ақпарат жауап беруге жеткіліксіз. Яғни Д жауабын таңдаймыз. Берілген ақпарат жауап беруге жеткіліксіз. Себебі деген П-ның орнына қандай не қоятынымызды білмейміз. Так, номер 2-ші есе болса. Так, номер 3-ші есеп. Так, 1155 санының 1155 санының жай бөлгіштерінің саны. Ал Б қатарында 486 кубының соңғы цифры. Так, қараңыздар, бізде А қатарында 1155 санын жай бөлгіштерінің саны дейді, ал В қатарында 486 кубының соңғы цифры дейді. Жақсы, берілген бәрін рас болдық, енді анықтайық. Так, біздер деген мысалы 1155 санын
Kandı jay bölgüştere bar ekken bülüşün, onu biz degen jay kubitkiştere jiktik. 1155 salamızda. Misal ol 2-ke bölmeyd. 3-ke bölüne mekken? Tak, 3-ke bölüne tsebe degen 1 kosu 1 2 wat, 2-ke 5 kosu 7 wat, 7-ke 5 kosu 12 wat. 12 ol 3-ke bölüne. Sonuçta da biz bunu 3-ke bölü alamız. Misal 3-ke bölüngüştük, kay kese 3-ke bölüne, kay kese 9-ga bölüne degen ereje bar koyar bizde. Jana bölüngüştüktün belgileri de atat ol degen. Biz ne istiyemiz? Mesela lüken san berlisi, 3 tambalı, 4 tambalı, 5 tambalı, 6 tambalı sanlar berletin bolsa, ol san 3-ke bölüne mi, bölünbey mi? Nemese 9-ga bölüne mi, bölünbey mi degen sıyaqtı bolatın bolsa, biz ne istiyemiz? Cifrların kosamız mesela. 1-ge 1 kosamız 2 watt, 2-ge 5 kosamız 7 watt, 7-ge 5 kosamız 12 watt. 12 ol 3-ke bölünet. Demek, mana san tügeldi 3-ke bölünet degen söz. Tak, sol ережені қолданып, біз уже, қазір 1155-ті 3-ке бөлейін деп отырмыз. Жазайық. 1155 бөлінген 3. 11-ден қайырамыз. Так, 11-ді 3-ке бөлетін болсақ, 3-тен береміз. 3-3-ші 9 болады. Азайтқан кезде бізде 2 болады, 25. Осын 8-3-ші 24. Азайтқан кезде 1, 5. 15-ті 3-ке бөлінде 5. Так, 385 шығып тұр. 385. Так, бұл 2-ке бөлінбейді, 3-ке бөліне ме екен? Так, егер 8-ге 5 қосатын болсақ, бізде 13 болады. 13-ке 3 қосатын болсақ, 16 болады. 16 3-ке бөлінбейді. Демек, сондықтан да бұл 3-ке бөлмейді. Бұл енді 5-ке бөлінеді енді. 385-ті 5-ке бөліп қарау керек. Так, 385-ті 5-ке бөліп қараймыз. Так, 7 5-ім 35. Азайтқан кезде 3 болады, 5, 35-ті 5 келгенде 7, да? 7 5-ім 35. Азайтқан кезде 0. Так, сонда 5 келетін болсақ, 77 шығады екен. 77-ні 7-ге бөлеміз, 11 болады. 11-ді 11-ге бөлесің, 1 болады. Так, міне. Керек емес. Қараңыздар, бізге деген қанша жай бөлгіші бар деп сұрақ қойып тұр. 1155 санын жай бөлгіштерінің саны. Так, міне, жай бөлгіштері. Мына жай сан дегеннен шыққан сөз ғой. Жай сан. Жай сан деген не? Ол деген 1-ге бөлінеді және өзіне бөлінетін сандарды. Мысалы деген мына 3 деген ол жай сан. 5 деген ол жай сан. 7 жай сан. 11 жай сан. Міне, бұның барлығы бізде жай сан. Еші барлығы әртүрлі, да? Так, сонда неше сан бар мына жерде? 1 2 3 4. 4 4 сан бар екен. 4 сан. 4 сан бар деп қойын. 4 сан бар. Ал енді мына жақта. Так, 486-ның кубының соңғы цифры. Кубының соңғы цифры. Енді деген мына 486-ның кубы дегеніміз 486-ның кубы дегеніміз, ол яғни 486 көбейтілген 486 көбейтілген 486. Міне. Осы 486, 486-ға көбейтесің, одан шыққан сан тағы да сөйтіп көбейтесің, сол кезде соңғы цифры немен аяқталады деп сұрақ қойып тұр да. Бізде оны деген көбейте отыратын болсақ, бізде деген уақыт кетіп қалады, бізде деген әр есепке 30 секунд уақыт беретін болғандықтан біз оған тез-тез қимылдауымыз керек та. Так, егер ол 6-мен аяқталатын болса, 6-мен аяқталатын болса, оның сендегі жаңағыдай мынау 6-мен аяқталып тұр, мынау 6-мен аяқталып тұр, мынау да 6-мен аяқталып тұр. Сен оны 6-мен аяқталатын сандарға көбейтін болсаң, ол бәрібір 6-мен аяқталады. Мысалы көрсетейін жаңағыдай. Мысалы 486-ды 486-ға көбейтеміз. Міне, 6 6-ым 36. 6-сын жазасың 3 ойда. Ары қарай кете береді содан кейін. Мына көбейтесің, тағы көбейтесің. Соны қараңыздар, 6-мен аяқталып тұр, көрдіңіздер ма? Себебі деген 6-ны 6-ға көбейтетін болса, ол 36-мен аяқталады, енді тоже 6-мен аяқталып тұр. Сондықтан да деген, мынаны деген біз алдында қандай сан тұратын белгісіз, ол маңызды емес. Осындай осындай көп цифрлары бар, ең соңғысы бәрібір 6 болады. Себебі деген соңғы цифрына қарау керек. 6-ны 6-ға өтесің, соңғы цифры 6 болады. Осын оны тағы да 6-ға өтесің, тағы да соңғы цифры 6 болады. Сондықтан да бұл 6-мен аяқталады. Бұл нақты түрде осындай нақты түрде айта аламыз бұны. Тағы қандай цифрлар бар мысалы деген? 1-ді алуға болады мысалы. Мысалы, так, 21 көбейтілген 21 дейтін болсаң, ол соңғысы 1-мен аяқталады. Так, мысалы, 2-ні айта алмайсың, 3-ті айта алмайсың, 4 деген тоже олай емес, 5-ті айтуға болады мысалы. 25 көбейтілген 25 дейтін болсаң, соңғы цифр 5-пен аяқталады. Себебі деген 5 5-ім 25, 5-пен аяқталады. 1 1-ім 1, 1-мен аяқталады.
Так, 6 тоже осындай мен жаңағыдай. 26 көбейген 26 дейтін болса, соңғы цифр 6 мен аяқталады. 7 ондай емес, 8 ондай емес, 9 ондай емес. Сосын 0 дай алуға, мысалы жаңағыдай. Басын айтып жіберейін мысалы. 20 көбейтілген 20 десе, оның соңғы цифр 0 мен аяқталатыны байқалып тұр. Сонда біз осыны жаттап алайық. Осыны біз еске сақтап алмайық, өзімізге еске сақтап алайық. Ұмытып қалсаңыз да еш етпес, бірақ деген мына есептер, осы есепке қойған кезде тез шығару үшін мана еске сақтап алғаныңыз өте жақсы болады. Сонда деген мысалы, 0 мен аяқталатын сандарды көбейтетін болсаң, ол 0 мен аяқталады. 1 мен аяқталатын сандарды көбейтетін болсаң, ол 1 мен аяқталады жауабы. 5 мен аяқталатын сандарды көбейтетін болсаң, соңғы цифр 5 болады. 6 мен аяқталатын сандарды бір-біріне көбейтетін болсаң, соңғы цифр 6 болады. Сонда 0 1 5 6. Так, осы. Біз соның ішінде мына 6 мен аяқталатын байқап тұрмыз. Так. Сонымен сұрақ не болды бізде? Мына жақта бізде деген 1155 санының жай бөлгіштерінің саны деп айтты. Жай бөлгіштерін бәрін таптық және олар неше екенін таптық, ол 4-ю. Мына жақта 486-ның кубының соңғы цифры немен аяқталатынын білесіз? Ол 6 мен аяқталады. Сонда мына жақта 4 шығып тұр, мына жақта 4, мына жақта 6 шығып тұр. Байқаңыз ба? Мына жақта 4, мына жақта 6. Значит, V қатары үлкен. Сондықтан V жауабын таңдаймыз. Мінекей V жауабы. Так, номер 3 есептің жауабы болды. Келесі, номер 4-ші есеп. Так, номер 4-ші есеп. Так, бізде деген мындай, ортада мындай мәлімет берілген. Соны жазып қояйын. Мындай мәлімет берілген. 0,5 бөлінген x тең болады 2 бөлінген y. Осы мәлімет берілген. Осыған сүйене отырып біздер мына а қатарын б қатарын салыстыруымыз керек. Мына жақта x бөлінген y деп айтылды. Ал мына жақта 1 бөлінген 4 деп айтуға болады, немесе 4-тен 1 деп оқуға болады. Да? Екі түрлі оқуға болады. Мына 1 бөлінген 4 немесе 4-тен 1 деп. Өзіңіз білесіз қалай оқысаңыз. Так, мына. Ен деген, мына деген жаңағы x бөлінген y деп тұр ғой, а? Біз деген қазір мына пропорцияны түрлендіріп, біз мынадай x бөлінген y-дің нешеге тең болатын табуымыз керек. Міне, ол мына жаңағы қазір айтайын деп тұрған нәрсе өте маңызды мәліметтің бірі, өте маңызды ереженің бірі. Ол пропорцияның негізгі қасиеті деп аталады. Қазір мен соны сізге естеріңізге түсірейін. Так, 0,5 бөлінген x тең болады 2 бөлінген y. Так, мына осындай жағдайлар көп кездесетін есептердің бірі. Мында деген мысал айтады, саған деген x бөлінген y-ді тап деп тұр ғой, x бөлінген y. Демек, қара. Бізге де x бөлінген y-ді тап деп айтып тұр. Жақсы. Мына пропорция қарайтын болсақ, біздің деген y-іміз астында тұр. Яғни бөлімде тұр. Мына жерде де бөлімде тұрды, мына жерде бөлімде тұр. Жақсы. Ол ретінде тұр екен. Ал x мына жерде не істеп тұр? X мына жерде бөлімде тұр. Мен оны қазір деген мына x пен 2-ні орнына ауыстыруына болады маған. X пен 2-ні орнына ауыстыруға болады немесе 0,5 пен y-дің орнын ауыстыруға болады. Олардың орнын ауыстырғаннан еш нәрсе өзгермейді. Орнын ауыстыра беруге болады. Яғни, анадай теңдік сақтала береді деген сөз ғой. Екі бір-біріне сол баяғы тең бола береді. Бұл бізде пропорцияның негізгі қасиеті деп аталады. Пропорцияның негізгі қасиеті ол мынадай, мына ішкі мүшелері, ортаңғы, сыртқы мүшелерін орнын ауыстырғаннан еш нәрсе өзгермейді деген ережесі бар. Сондықтан да біздер деген қазір бізге x бөлінген y-ді сұрап тұр. Бізге x пен y-ді сұрап тұр. Сондықтан да x-ті мен мына жерге әкеліп қоюым керек. Ал 2-ні короче деген x пен 2-ні орналастырамын. Сол болып отыр. 0,5 өз орнында болады. Мына x-тің орнына 2-ні әкеліп қоямын. Ал 2-нің орнына x-ті қоямын. Y өз орнында тұра береді. Міне, мен деген сонда x бөлінген y-ді тауып тұрмын. Мен істедім, мына 2 мен x-тің орнын ауыстырдым. Олардың орнын ауыстырғаннан біздің пропорциямыз бәрібір тең бола береді бір-біріне. Так, ен деген x бөлінген y-ді сұрады.
Biz son rast koyduk. Yendi. Anadayı. 0,5'ti 2'ye bölütün bolsaq neşeye teng bolat? Son tabaqşı. 0,5'ti 2'ye bölütün bolsaq ol bizde 0,125 bolat. Kadimgidey bağında bölütün bolsaq. Men просто onu ауызша сразу айтып тұрмын жауабын. Жалпы 0,5'ті 2'ге бөлетін болсақ бізде 0,125 болады. Так, сонда деген біздің деген x бөлігіне y дегеніміз ол бізде 0,125'ке тең екен. Біз соны тауып тұрмыз. Так, және деген ал 1'ді 4'ке бөлетін болсақ ол да бізде 0,125'ке тең болады. Сонда деген а қатары мен б қатары бізде тең. Бұның бізде жауабы с болады. А қатары мен б қатары тең болатын болса біз с жауабын береміз. Так. Мындай сұрақ қойып тұрды мысалы, басқаша сұрақ болуы мүмкін. Мына жерде біздер деген x бөлігіне y деп тұрмыз ғой, иә? Немесе басқаша сұрақ қою мүмкін, немесе y бөлігіне x деп сұрап тұру мүмкін мысалы. Y бөлінген x деп сұрауы мүмкін. Олай болса не істейміз? Мен оны деген мысалы, мына қызылмен жазамын. Просто оны сізге көрсеткім келіп тұр. Соны қазір кесіп тастаймын. Так, міне, біздің деген негізгі берілген осы да. Бізге енді қазір y бөлігіне x табу керек. Ол үшін не істеймін? Мына y-ді 0,5-тің орнына келіп қоюым керек онда. Егер сондай сұрақ қоятын болса, 0,5 пен y-дің орнына ауыстырам. Сонда y бөлінген x тең болады. Так, 2 бөлінген 0,5. Біз не істедік? X бөлімде тұрды, оған тескен жоқпын. 2-ге тескен жоқпын. Тек қана 0,5 пен y-дің орнына ауыстырдым. Сонда менде деген y бөлінген x деген тауып алдық. Сонда біздер деген осылай x бөлінген y-ді табуымыз мүмкін, немесе y бөлінген x-ді сұрауымыз мүмкін. Сондықтан да біз осы ережені қандай сұрақ қояды, соған байланысты өзгертіп таба береміз. Так. Енді мысалы 2-ні 0,5-ке бөлетін болса қанша болады? Так, мынау 2 0,5-ке 2-ден 1, сонда 4-ке тең болады сонда. Мысалы. Так, номер 4-шісі болса аяқталады. Мына қызылмен жазғаным ол менің мысалы қосымша айтқан мәліметім. Ал қарамен жазылғандары ол бүгін жаңағы есеміз. Так, номер 4 есеп болса аяқталады. Так, келесі. Номер 5-ші есеп. Так, номер 5. Екі жүз жиырма екі санының жай бөлгіштерінің саны. Жай бөлгіштерінің екі жүз жиырма екі санының жай бөлгіштерінің саны. Так, 46-ның кубының соңғы цифры. Так, жақсы. Бірінші деген а қатарын тауып алайық. Бізге айтады 222 санының жай бөлгіштерінің саны дейді. Біз былай жасаймыз. 222-ні аламыз. Осын оның деген 2-ге бөлуге болады. 222-ні 2-ге бөлетін болсақ бізде 111 болады. 111 3-ке бөлінеді. Себебі мына цифрларын қосайықшы. 1-ге 1 қосатын болсақ 2 болады, 2-ге 1 қосатын болсақ 3 болады. 3 3-ке бөлінеді. Демек мына 111 3-ке бөлінеді деген сөз. 111-ді 3-ке бөлетін болсақ бізде 37 болады. Тексеріп көрейік. 7 3 21 иә, келіп тұр. 37-ні тек қана 37-ге бөлеміз. Болды. 1 шығады, болды. Мысалы бізде деген 222 санының жай бөлгіштерінің саны қанша? Нешеу? Міне, біреу, екеу, үшеу. Үш, так, үш сан деп қояйын, үш сан. Үш сан бар мына жақта. Үш жай бөлгіші бар. Так, ал мына жақта 46-ның кубының соңғы цифры. Так, 46-ның кубы. 46-ның кубының соңғы цифры дейді. Яғни 46-ның кубы дегеніміз ол 46 көбейтілген 46 көбейтілген 46. Так, енді деген егер бізде мана айтқан болатынбыз, жаңа мына 4-ші есеп, мына 3-ші есептерде айтқан болатынмын. Міне, егер деген міне, соңғы цифры 6-мен аяқталатын болса, оны сен бәрі бір-біріне көбейте бер, көбейте бер. Ең соңғысы міндетті түрде 6-мен аяқталады. Міне. 46-ны 46-ға көбейтесің, ол 6-мен аяқталады.
Осын оны тағы да 46-та өткенде ол тағы да 6-мен аяқталады. Сонда деген бастапқы қандай цифрлар тұрғаны маңызды емес, ең соңғы цифры керек бізге. Так, сонымен 6-мен аяқталатын сандарды бір-біріне көбейтетін болсақ, ол 6-мен аяқталады. Соңғы цифры бізде 6 болып тұрсында. Мына жақта бізде 3 шығып тұр, мына жақта бізде 6 шығып тұр. Демек бізде V қатары үлкен деген сөз. V жауабын таңдаймыз. Номер 5-ші деп аяқталды. Так, номер 6-шы сет. Номер 6. Так, ең үлкен бір таңбалы ең үлкен бір таңбалы жайсан мен жайсан мен 12 санының қосындысы. 12 санының қосындысы. Ең үлкен бір таңбалы жайсан мен 12 санының қосындысы. Мына жақта 3 p өрнегінің мәні. Өрнегінің мәні. 3p өрнегінің мәні. Так. Енді мына жерде деген а қатарын табайық. Ең үлкен бір таңбалы жайсан дейді. Жақсы, енді мына жерде дегенде а қатарын таппасақ та мына жерде мысалы, бірақ тауып көрсетем, бірақ деген біз бұл жерде сразу білеміз, бұл жерде жауабы d болады. Бұл жерде жауап d болады. Себебі деген мына v қатарында 3p деп тұр. Біз ол деген 3p деген не екенін білмейміз. Ол мына жерде мысалы көбейте тұр ма, әлде мысалы ол 2 таң балсам ба деген сияқты. Сонда p-ның орнына не қоятынымызды білмейміз. Сондықтан біз бұл жерде берілген ақпарат жауап беруге жеткіліксіз деп d жауабын белгілейміз. Так, сондықтан бірақ мен деген а қатарында не сұрап тұрғанын көрсетейін сіздерге. Так, былай дейді. Ең үлкен бір таңбалы жайсан. Ең үлкен бір таңбалы жайсан. Ол қандай сан? Бір таңбалы болу керек. Так, бір таңбалы болу керек. Жайсан болу керек. Және ең үлкені болу керек дейді. Так, бір таңбалы сандар қандай сандар? Мысалы 6, 7, 8, 9 деген сияқты. Одан бұрында сандар бар бізде. 6, 7, 8, 9 мысалы, ол барлығы бір таңбалы. Олардың ішінде ең үлкені болу керек және жайсан болу керек дейді. Мысалы 9 жайсан емес. Себебі деген 9-ды 3-ке бөлесің, 9-ға бөлесің, 1-ге бөлесің дегендей. Оның деген бөлгіштері көп. 8-інде бөлгіштері көп. 1-ге бөлесің, 2-ке бөлесің, 4-ке бөлесің, 8-ге бөлесің көп. Ал 7-ні алуға болады. 7 ол жайсан. Себебі деген ол тек қана 1-ге бөлінеді, сосын 7-ге бөлінеді. Осылардың ішіндегі жалпы жайсандардың ішіндегі ең үлкені ол 7. Және ол бір таңбалы сан, және ол ең үлкені. Так, сонымен сол 7 мен 12 санының қосындысы дейді. 7-ге 12-ні қосамыз. Ол бізде 19 болады. 19. Мына жақта бізде 19 шығып тұр, ал мына жақта не шығып тұрғанын білмейміз. Бұған қандай жауап беретінімізді білмейміз. Сондықтан да біз деген бұған д жауабын белгілейміз. Берілген ақпарат жауап беруге жеткіліксіз. Номер 6-шы болса аяқталады. Так, номер 7. Номер 7. X қосылған 22 кем 78 теңсіздігіне қоюға болатын теңсіздігіне қоюға болатын ең үлкен натурал сан. Ең үлкен натурал сан. Ең үлкен натурал сан. Так, мына жақта. Так, K 13 және M 43. Так.
KM kesindisinin KM kesindisinin ortasının koordinatası. Так. Жақсы, бірінші ағатардан басайық. Біз айтады. X қосан 22, кем 78 тенсіздігіне қоюға болатын ең үлкен натуралды сан дейді. Так, ол үшін тенсіздікті шығарайық. X қосылған 22, кем 78. Мына қосылған 22-ні келесі жаққа шығарсақ, ол азайтылған 22 болады. Сонда X кем 78 азайтылған 22. X кем. Так, 78-ден 22-ні азайтатын болсақ, бізде ол 7-ден 2 қалғанда 5, 8-ден 2 қалғанда 6, 56. X кем 56-тан. X кем 56-тан. Так, сонда деген 56-тан кем сан табу керек. Ол бізде мысалы 55, 54, 53 деген сияқты сандар да, мысалы 56-тан кем натурал сан болу керек. Ол 54, 55 саламыз. Так, 53, сондағыдай, 52 деген сияқты. Осылардың ішінде бұлардың барлығы бізде натурал сандар мінекей. Натурал сандар. Солардың ішіндегі ең үлкенін табу керек. Ең үлкені ол бізде 55. 55. Сонда деген бізде А қатарының жауабы бізде қазір 55 болып тұр. Енді Б қатарын көрейік. Так, Б қатарын былай деп тұр. К 13-ке тең және М 43-ке тең дейді. Ол мысалы мынадай. Координатлық түзуде кескін дейтін болсақ, мысалы К нүктесі 13 деп тұр. Ал М нүктесі 43 деп тұр. Так, енді айтады. Осы КМ кесіндісінің ортасының координатысы. Мына жерде ортада тұрған нүктенің координатысы қанша деп сұрақ қойып тұр. Енді біз біріншіден мына К мен М-нің арақашықтығын табуымыз керек. Оның арақашықтығын қалай табамыз? Мына алда тұрған санан артта тұрған санын азайтамыз. Алда тұрған санан артта тұрған санын азайтамыз, яғни 43-тен 13-ті азайтатын болсақ қанша болады? Ол бізде 43 азайтылған 13. 3-тен шығарғанда 0, 4-тен шығарғанда 3. Міне 30 шығып тұр. Арасында ұзындығы бізде 30-ға тең. Ұзындығы 30-ға тең. Енді оны біз деген ұзындығы 30 екенін білеміз, иә? Енді біз оны деген 2-ге бөлетін болсақ, ол бізде 15-ке тең болады. Яғни мына жердегі аралығы 15-ке тең, мына аралығы 15-ке тең деген сөз. Енді біз деген мына 13-ке 15-ті қосатын болсақ, бізде 20 8 деген сан шығады. Сонда деген мына жердегі ортадағы нүктенің координатасы ол бізде 28-ге тең. Себебі біз қалай таптық? Міне, бізде 13 пен 43 деді. Біз ең біріншіден олардың ара қашықтығын табуымыз керек дедім. Ол үшін 43-тен 13-ті азайтатын болсақ, ара қашықтық бізде 30 шығады. Сосын деген 30-ды 2-ге бөлеміз. Себебі деген бізге ортасындағы нүктесі керек. Сонда 30-ды 2-ге бөлеміз, 15 болады. Яғни мына жері 15-ке тең, мына жері 15-ке тең ара қашықтығы. Сосын 13-ке 15-ті қосым бізде 28 шықты. Демек мына ортадағы нүкте ол бізде 28 екен. Сонда А қатарында бізде 55 шығып тұр, ал Б қатарында бізде 28 шығып тұр. Демек бізде А қатары үлкен, иә? Сонда А жауабын таңдаймыз. А жауабы болады. Так. Номер 7 аяқталды. Номер 8-ші есеп. Номер 8-ші есеп. Есеп мынадай. Ең үлкен 3 таңбалы санның ең үлкен 3 таңбалы санның ең үлкен 3 таңбалы санның цифрларының қосындысы. Цифрларының қосындысы. Ал В қатарында так, В 25 нүктесінен В 25 нүктесінен
2 birlik kaşıklıkta orналасқан. Kaşıklıkta orналасқан. Orналасқан нүктенің координатасы. Нүктенің координатасы. Так. Бізге ағатардың бай деп тұр. Ендігін үш таңбалы санның цифрлардың қосындысы. Так, жақсы. Ағатардың бағатардың бәрін жазып болдым. Жақсы. Енді табайық кім үлкен екенін. Қараңыздар. Ең үлкен үш таңбалы санның дейді. Ең үлкен үш таңбалы сан. Ол қайсысы? Ол 999. Ең үлкен үш таңбалы сан ол 999. Осы санның цифрлардың қосындысын табуымыз керек. Цифрлардың қосындысы. 9, 9, 9. 9 плюс 9 плюс 9. Қосатын болсақ 27 шығады. Ең үлкен үш таңбалы сан ол бізде 999. Оның цифрларын қосатын болсақ бізде 27 шығады. Все, ағатар табылды. Келесі. В ағатарын былай деп тұр. В 25 нүктесінен 2 бірлік қашықтықта орналасқан нүктенің координатасы. Мысалы, бұнағыдай координаттық түзу жүргізетін болсақ, бізде мысалы, В нүктесі ол 25-ке тең деп белгі қояйық. Сосын осы V 25 нүктесінен 2 бірлік қашықтықта орналасқан нүктені табайық. 2 бірлік мысалы, сол жағына қарайтын болсақ, ол бізде 23-ке тең. Оң жағына қарайтын болсақ, ол бізде 27-ке тең. Сол 23 па әлде 27 ма ол белгісіз. Бірақ деп айтып тұрмын. 25 осы V 25 нүктесінен 2 бірлік қашықтықта орналасқан. Ол деген сол жағында тұруы мүмкін, немесе оң жағында тұруы мүмкін. Ол нақты айтылмаған. Сондықтан да, егер сол жағынан қарайтын болсақ, ол 23 деген нүкте, ал оң жағынан қарайтын болсақ, ол 27 деген нүкте. Әйтеуір 2 бірлік қашықтықта орналасып тұр. Біздің айтқан нәрсемізді орындап тұр. Так, сондықтан да біздер деген В қатарында 23 па, әлде 27 ма, ол білмейміз біздер. Біз нақты еш нәрсе білмей тұрмыз мына жерде. Қайсысын алатынымызды? 23 аламыз ба, 27 аламыз ба? Себебі деген екеуі де бола алады мына жерде. Екеуі де бола алады. Сондықтан ешқандай біз нақты жауап айта алмаймыз, сондықтан да берген ақпарат жауап беру жеткіліксіз деп так д жауабын белгілейміз. Сен мына жақта екі жауап шығып тұр. Так, қайсын таңдайтынымызды білмейтін болғандықтан біз д жауабын белгіледік. Келесі номер 9-ші есеп. Номер 9. Так, А қатары және Б қатары да. Так, 360. 360 санының 5,5%. 360 санының 5,5%. Ал В қатарында егер А дегеніміз ол минус 0,5 болатын болса, және V минус 3,5 болатын болса, өрнектің мәні қандай деген сұрақ туындайды. Өрнектің мәні. Бізге өрнектің мәнін сұрап тұр, бізге мынандай өрнек берілген. Так, А азайтылған Б бөлінген, ақшаның ішінде А қосылған Б. Осы өрнек қаншаға тең екенін табуымыз керек. Так, және жақсы енді. А қатары және Б қатарын есептегенде. Так. 360 санын 5,5% табуымыз керек. Біз былай жасайық. 360 деген ол бізде 100%. Ал бізге 5,5% табу керек. Так, міне, сондықтан да 360 ол бізде 100%, ал 5,5% ол белгісіз деп жазып қоямыз. Пропорция құрастырған кезде санның астында сан тұру керек, проценттің астында процент тұру керек. Өзіне сәйкес нәрселер бір бірінің астында тұру керек. Әріпте деген орын ауыстырып жүретін болсақ, ол деген есеп шықпай қалады. Так, енді ары қарай x 100-ге көбейтеміз. X көбейтілген 100 тең болады 360 көбейтілген 5,5. 360 көбейтілген 5,5. Так, мына жерге қазір 360-ды 5,5-ке көбейтейік. 360 көбейтілген 5,5. Так, 5 нөлім 0, 5 алтым 30,
0'ın жазам 3 ойда, осын 5 3-ім 15, оған 3 қосқанда 18. Келесі 5 0-ім 0, 5 6-ым 30, 0-ын жазам 3 ойда, осын 5 3-ім 15, оған 3 қосқанда 18 тағы да. Так сонда 0 0 8, 1-ге 8 оны 9, осын 1. Так, мына жерге үтірді қояйық. Мына жерде деген үтірден кейін бізде бір сан бар. Үтірден кейін бір сан бар. Сондықтан да жауабымда да үтірден кейін бір сан болу керек, сондықтан үтірді мына жерге қоямын. Так, 1980 шығып тұр. Сонда 1980. Сонда x көбейтілген 100 тең болады 1980 деген нәрсе. Енді так, x-ті табатын болсақ, 1980-ді 100-ге бөлеміз. 1980-ді 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлетін болсақ, бізде деген ол 2 тұр жылдам, сонда 19,18 шығып тұр. 19,18. Міне. Так, 19,18 шығып тұр мына жақта. Түсінікті. Енді мына жақта ше. Так, енді мына жақта A деген -0,5, B деген -3,5. Енді соны деген мына өрнекке қойып есептеу керек. Так, A-ны да -0,5-ті қоямыз. Сосын азайтылған деп тұр мына жерде, азайтылған. V-ның орнына -3,5-ті қоямыз. -3,5. Мен қара. Қараңыздар, мына жерде өзінде и так та минус бар, оны мен жазып қоямын. Осын V деген -3,5, оны жақша қалып жазып қойдым. Так, бөлінген A-ның орнына -0,5 қоямыз. Қосылған V-ның орнына -3,5 қоямыз. Тең болады. Так, жақша. -0,5 жазамыз. Сосын минус пен минус плюс болады, +3,5. Жақсы жабылады. Так, бөлінген -0,5 жазып қоямыз. Так, плюс пен минус минус болады, сонда -3,5. Тең болады. -0,5 +3,5 деп тұр да? Таңбалар әртүрлі. Таңбалар әртүрлі болатын болса, мына жерде минус деп тұр, мына жерде плюс деп тұр. Таңбалар әртүрлі болатын болса, үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 3,5-тен 0,5 азайтатын болсақ, бізде 3 шығады. Осын деген үлкен санды таңбасы қойылады. Мынаның үлкен ғой, 3,5 үлкен, оның таңбасы плюс болғандықтан плюс 3 болады мына жерде. Бөлінген мына жерде есептейік. Екеуінде минус болатын болса, онда қосамыз. Мына жерде минус таңбасы қойып қоямыз. -0,5 -3,5 деген есептейік. Қанша болады екен? Так, ол бізде деген -4 болады. Себебі деген -0,5 -3,5 дегеніміз екеуінде минус болатын болса, ол сандарды қосу керек. 0,5-ке 3,5 қосатын болсақ, бізде 4 шығады және минус таңбасы қала береді. Сонда -4 шығып тұр. Қазір бізде жаңағы 3-ті деген -4-ке бөлетін болсақ, бізде ол деген, қазір бөліп қарайық, 3 бөлінген 4. Так, 3 4-ке бөлінбейді, сондықтан да мына жерге 0 жалғаймын. 0 жалғағаным үшін мына жерге 0 жалғаймын. Так, 0-ті деп қоямын. Содан кейін 30-ды 4-ке бөлетін болсақ, бізде 7 4-тім 28 болады. 28-ден беремін. Азайтқан кезде бізде 2, 0 жалғаймын. 24-ке келгенде бізде 5. 0,75 минус 0,75. Так, мына жақта бізде 19,8 шығып тұр. 10 сан шығып тұр. Ал мына жақта бізде теріс сан шығып тұр. 10 сан бізде үлкен, сондықтан да А жауабы болады. А жауабы. А жауабы. Кішкене деген есепті деген біз мындай шығаруға кішкене ұзақ уақыт кетті, иә. Бірақ деген мысалы, маған мысалы мына есепті беретін болса, мен қараймын мысалы. Мына жерде бір 10 сан шығатын түсінікті, да? Ал Б қатарында бізде деген бүйтіп орнына қойған кезде уже мына жерге қарадым, мына жерге қараған кезде уже қанша теріс сан шығады. Ну, бүйтіп ауызша есептегенде 10 сан шығып тұр. Сонда менде жауабы қазір теріс сан шығып тұр. Теріс сан болса ол кішкентай болып қалады. Ал мына жақта міндетті түрде 10 сан шығады деп сразу осылай логикалық түрде сразу ойлап біз А қатары деп жауап бере аламыз осылай. А қатары үлкен болады деп. Бізде деген жаңа ауызша тез тез есептеген кезде В қатарында теріс сан шығып тұр. Ал А қатарында міндетті түрде 10 сан шығады. Сонда сразу А жауабы деп бекіре аламыз. Бірақ мен сіздерге жайлап әрқайсысын қалай шығаратынын тұрсап бәрін көрсеттім. Так, номер 9-ші деп аяқталды. Келесі номер 10-ші деп. Номер 10. Так, номер 10. Есеп мынадай. Так, 11-дің
13'ке қатынасы. Он бірдің 13'ке қатынасы. Ал мына жақта айтып тұр. 13 пен 13 пен так, қажет керек емес. 13 пен 11'дің бөлінісі. 11'дің бөлінісі. Так. Қараңыздар, ол былай деп тұр. 11'дің 13'ке қатынасы, яғни бұл 11 бөлінген 13 деп тұр ғой. 11 бөлінген 13. Немесе 10 деген бөлшек жазатын болсақ, 11 бөлінген 13. Немесе 13'ten 11 деп айтуға болады, иә? Мен мынаны жауап беріп, ана қоршақ қояйын. Қамыз айтады. 13 пен 11'дің бөлінісі. 13 пен 11'дің бөлінісі. 13 пен 11'дің бөлінісі. Оны деген былай бөлшектен жазатын болсақ, 13 бөлінген 11 деп қалай жазамын? Немесе 11'ден 13 деп айтуға болады. Оны біздер деген мысалы, мысалы, бұл деген бізде бұрыс бөлшек, оны араласаң айналдыратын болсам, сонда 1/11'ден 2 болады. Сон мына жақта бізде деген 13'ден 11 деген сонда жай бөлшек шығып тұр. Дұрыс бөлшек, ал мына жақта 1/11'ден 2, мұны аралассаң. Мұнда деген ешқандай бүтін сан жоқ мына жерде. 0/13'ден 11 ғой мұнда деген. Ал мына жерде 1/1 деп тұр. Демек аралассаң үлкен мына жерде. Так, В қатарын таңдаймыз. Жауабы В болады. В жауабын таңдаймыз. Так, номер 13 деп аяқталады. Келесі, номер 11-ші сеп. Так, 11-ші септі деген, былай, логикалық түрде тауға болады жауабын. Қараңыздар, міне, 10-нан 1 қосылған 100-ден 1 қосылған 10.000-нан 1. Так, келесі, Б қатарында бейді. 1 бөлінген 10-ның квадраты қосылған 1 бөлінген 10'ның кубы қосылған 1 бөлінген 10'ның 4 дәрежесі. Так, енді деген мына жерде мына бізде 10'ның квадраты деп тұр. Мен бит дұрыстап жататын болсам ана. Так. 10'ның квадраты дегеніміз 10-ды 10-ға көтеретін болсақ бізде 100 болады. Яғни 100'ден 1 деген сөз, да? Осын қосылған. Так, 10'ның кубы дегеніміз 10-ды өз-өзіне 3 рет көбейтесің. 10 көбейтілген 10 көбейтілген 10. Ол 1000 болады. 1000 болады. Қосылған. Енді мына жерде 10'ның 4 дәрежесі дейді. Яғни 10'ды өз-өзіне 4 рет көбейтесің. 10 көбейтілген 10 100 болады. 10 тағы көбейтесің 10'ға 1000 болады. 10 тағы 10'ға көбейтесің болса сенде 10000 шығады. Мысалы мына жерде 10000 деген мына кәрі 10000 шығып тұр бізде. Так, енді салыстырайық. Салыстыратын болсақ, мына жерде бізде А қатары үлкен болады. Неге А қатары үлкен? Себебі біз былай істеп көрейік. Мысалы деген, мысалы мына 10000-нан 1, 10000-нан 1 деген бар, да, мысалы. 10000-нан 1, 10000-нан 1 деген бар. Мына жақта деген 100-ден 1, осы 100-ден 1 деген бар. 2 1 дей. Ал енді мына жақта сонда не қалады бізде? 10-нан 1 деген қалады. Мына жақта 1000-нан 1 деген қалады. Мына 10-нан 1 деген 10-нан 1 жазып қояйын, ал мында 1000-нан 1 деп жазып қояйын. 1000-нан 1. Так, 1-ді 10-ға өйтетін болсаң, сенде 0-нан 1 шығады. Ал 1-ді 1000-ға өйтетін болсаң, онда 0.1-нан 1 шығады. Сондықтан бізде 0.1 үлкен болады. 0.1 үлкен. 0.1 ол 0.1-нан 1-ге қарағанда үлкен болады. Себебі деген ол деген 10-ның 1 бөлігі, 10 бөліктің біреуі, ал мынау 1000 бөліктің біреуі. Мынау тіпті кішкентай ғой деген. Сондықтан А қатары үлкен болады. Бұл себебі 10 бөліктің біреуі. А жауабы таңдаймыз. Так, номер 11 аяқталады. Так, келесі 12-ші сеп. 12. Так, 12-ші сеп мындай. Мында деген 5 метр секунд. 5 метр секунд. Ал мына жақта 5 километр сағатына. Мына осындай жылдамдықтарды салыстырған кезде, біз мына метр секундты километр сағатқа және километр сағатты метр секундқа айналдыруды үйренуіміз керек. Ол деген бір жатталатын ереже.
еске сақтау керек ереже. Ол мысал былай. Мысал деген, мына ережені мен қазір қызыммен жазып қояйын. Так, мысалы, метр секундты біздер деген, мысалы, километр сағатқа айналдыруымыз керек. Немесе, километр сағатты метр секундқа айналдыруымыз керек. Не істейміз осы кезде? Мен былай жаттым, мына былай түсіндірем. Мына метр секунд деген ол кішкентай өлшем бірлік. Ол кішкентай өлшем бірлік. Ал километр сағаттың үлкен өлшем бірлік. Да? Мына кішкентай өлшем бірлік, мына үлкен өлшем бірлік. Біздер деген үлкен өлшем бірлікке ауыстырғымыз келетін болсақ, үлкен өлшем бірлікке ауыстырғымыз келетін болсақ, біз бірінші үлкен санға көбейтеміз. Үлкен санға көбейтеміз, осын кіші санға бөлеміз. Так, қараңыздар, қайтадан. Біз деген кішкентай өлшем бірлікті үлкен өлшем бірлікке ауыстырайын деп тұрмыз. Сондықтан үлкен бөлшекке ауыстырғымыз келетін болсақ, біз бірінші үлкен санға көбейтеміз, сосын барып кішкентай санға бөлеміз. Біз мақсатымыз не? Біз мақсатымыз үлкен өлшем бірлікке айналдыру. Сондықтан біз бірінші үлкен өлшем бірлікке көбейтеміз, сосын кішкентай санға бөлеміз. Так, енді 3600 деген не, 1000 деген не? Ол қайдан шықты? Просто көбейтіп жатырмыз ба деген сұрақ туындайды, мысалы. Ол мынадан шыққан нәрсе. Мысалы, 1 километрде 1000 метр бар. 1000 деген сол. Так, сосын кейін, мысалы, 1 сағатта 3600 секунд бар. 3600 деген сол. Ал егер енді наурат болса, километр сағатты метр секундқа айналдыру керек. Біз үлкен өлшем бірліктен кішкентай өлшем бірлікке айналдырып жатырмыз. Біздің мақсатымыз кішкентай өлшем бірлікке айналдыру. Біздің мақсатымыз кішкентай өлшем бірлікке айналдыру. Олай болатын болса, кішкентай санға көбейтесің, 3600-ға бөлесің. Мен өзім оны деген осылай жаттап алдым. Кішкентай кезімде сондықтан деген осылай айтамын басқа балаларға. Ал егер мысалы деген олай емес, просто былай көзбен жаттап алуымызға болады осылай. Көзбен. Осылай еске сақтап алып, так, метр секундты кем сағатқа айналдыратын болсам, 3600-ға көбейтем, 1000-ға бөлем деп солай жаттап алуыңызға болады, өзіңіз білесіз. Ең бастысы осы ережені білсеңіз болды. Шатастырмауыңыз керек. Өте маңызды ереженің бірі. Енді біз не істейміз? Біздер қазір мына метр секундты, мысалы, километр сағатқа айналдырайық. Метр секундты километр сағатқа айналдырайық. Не істейміз? Қараңыздар, метр секундты километр сағатқа айналдыратын болсақ, 3600-ға көбейтеміз, 1000-ға бөлеміз. Так, соны бетейін. Сонда 5 көбейтілген 3600 бөлінген 1000. 5-ті 3600-ға көбейтеміз, сосын 1000-ға бөлеміз. Так, тең болады. 5-ті 3600-ға көбейтетін болсақ, мына жерге көбейтейін. Так, 3600 көбейтілген 5. 5 0 0 5 0 0 5 6 30 0-ні жазам 3 ойда. 5 3 15, оған 3 қосқанда 18. Так, 18 мың шығып тұр мында. 18 мың. Осын бөлесің 1000-ға. Мына жақта 3 0 бар, мына жақта 3 0 бар. Оны алып тастайтын болсақ, бізде тек қана 18 шығып тұр да. Так, 18 километр сағатына. Мына жақта бізде 18 км сағатына шығып тұр, ал мына жақта 5 км сағатына. Біздің жалпы мақсатымыз екеуінің өлшемдерін бірдей қылу. Мына жақта мысалы метр секунд деп тұр, мына жақта км сағат деп тұр. Өлшемдер бірдей емес. Біздің мақсатымыз олардың өлшемдерін бірдей қылу. Мысалы өзіңіз білесіз. Мен мысалы деген екі жағын км сағат қылып жібердім. Немесе өзіңіз білесіз, мысалы деген екі жағын метр секундқа айналдырасыз. Мысалы мынаны деген метр секундқа айналдыруымызға болады. Солай салыстыра беруіңізге болады. Өзіңіз білесіз. Так. Ал мына ереже ол деген ары қарай келесі сыныптарда да өте қажет болатын ереже. Сондықтан бұл өте маңызды. Так. Осымен 12-ші септі аяқтаймыз. Так, сонда бізде деген жаңа бізде А қатарын таңдаймыз. Бізде деген А қатарында жаңа 18 км сағат шықты, ал мынақта 5 км сағат шықты. Біздің жауабымыз А болады. Себебі А қатары үлкен болды. Біздің жауабымыз номер 12-ші септің жауабы А болды. Так. Келесі номер 13. Номер 13. Есеп мынадай. Мында доғал бұрыш дейді. Доғал бұрыш. Доғал бұрыш. Ал мынадай айтады. Тік төрт бұрыштың бір бұрышы. Тік төрт бұрыштың бір бұрышы. Бұны айтпас бұрын, мына бұрыштарды еске түсіріп алайық. Бізде қандай бұрыштар бар? Бізде деген, ондай тік бұрыш деген бар.
Tek burç. Так, одан бұрын бізде сүйір бұрыш деген бар. Ең бірі сол сүйір бұрыштан бастаймыз, содан кейін барып тік бұрыш, одан кейін барып дұғал бұрыш. Дұғал бұрыш, сосын барып жазыңқы бұрыш. Жазыңқы бұрыш. Сосын толық бұрыш. Толық бұрыш. Міне, сіздердің қазіргі білу керек нәрселер осы, міне. Сүйір бұрыш деген не, тік бұрыш деген не, дұғал бұрыш деген не, жазыңқы бұрыш деген не, және толық бұрыш деген не. Сүйір бұрыш дегеніміз ол бізде 90 градустан кіші болады. Бетіп қойын, ол 90 градустан кіші болады деп қойын. Егер 90 градустан кіші болатын болса, ол значит сүйір бұрыш. Мысалы, 36 градус, 56 градус, 47 градус, мысалы, 83 градус деген сияқты, олардың барлығы 90-дан кіші, да? Демек олар сүйір бұрыш деген сөз. Ал егер қанғы ровно 90 градус болатын болса, ол тік бұрыш деген сөз. Тек қана 90 градус дегенбіз, біз оны тік бұрыш айтамыз. Мысалы, осылай тік бұрыш, осылай ол 90 градус болады. Мына жеріндегі бұрыш 90 градус. Енді 90 градустан асып кететін болса, уже 91, 92, 93 дейтін болса, ол уже деген дұғал бұрыш деген сөз. Ол уже дұғал бұрыш. 90 градус асып кететін болса. Так, біз былай жасаймыз мысалы. Жаңағы сүйір бұрыш дейміз, 0 градус пен 90 градустың арасы дейміз. Дұғал бұрыш дегеніміз ол бізде 90 градус пен 180 градусының арасы. Анадай. 91, 92, 93, 94 сосын. Анадай. Осы болса, мысалы, 175 не тақты, оның барлығы дұғал бұрыштар. Ал егер жазыңқы бұрыш дегеніміз не? Егер біздің бұрышымыз ровно 180 градус болатын болса, ровно 180 градус болатын болса, ол жазыңқы бұрыш деген сөз. Ал толық бұрыш дегеніміз не? Өзі аты айтып тұр. Ол толық бұрыш. Бір рет толық айналып шығатын болсаң, мысалы, осы жерде тұрасың, осы бір рет бір круг жасап білесің, бір жерде айналып кетін болсаң, сен 360 градус жасатын деген сөз. 360 градус. Өзінің аттар бәрі айтып тұр, қазақша ғой, бәрі міне. Толық бұрыш деп тұр жаңағы деді. Енді деген есемізді көшейік. Дұғал бұрыш деген, значит, ол деген 90-дан үлкен болады ғой. 90-дан үлкен. Жазып қоямын мысалы. 90-дан бастап 180-ге дейінгі аралықта да дұғал бұрыш деген 90-дан үлкен болады, 180-ден кіші болады. Ал тік төрт бұрыштың бір бұрыш дейді міне. Тік төрт бұрыш салайық. Тік төрт бұрыштың бүкіл бұрышы 90 градус болады. Қайсысын алсаң да бәрібір. Мұнда да 90, мұнда 90. Қатып қалған 90 градус мына жақта. Тік төрт бұрыштың бір бұрышы 90 градусқа тең. Ал мұнда деген 90 градустан үлкен. Міндетті түрде 90 градустан үлкен болады. Демек, біз бұл жерде А жауабын таңдаймыз. Себебі так, А қатар үлкен, себебі ол 90-дан үлкен міндетті түрде. Ал мына ровно 90-ға тең болып тұр. Так. Осымен құрметті оқушылар, өте қуанышты жағдай. Біздер осымен 6-шы сынып курсын аяқтаймыз. Ертен бұйырса, нәтижесімен бірге бөлісетін боламыз. Сіздерге көп көп рахмет. Келесі уақытта, келесі ертеңгі тікелей эфирде кездескенше.